Біз бір кеш ұйымдастырамыз деп елестетейікші. Бәріміз білетіндей, кешке келетін адамдарға біз сусын ішетін стақан беруіміз керек. Бізде қазір 10 стақан бар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Алайда кешімізге 18 адам келеді екен. Енді 18 адамға бізде тағы қанша стақан қосуымыз керек? Есепті шешер алдында бұл бейнебаян тоқтатып, өздеріңіз бір ойланып көрулеріңізді ұсынғым келеді. Сонымен біздің бастапқы мақсатымыз ол 18 адамға 18 стақан дайындап қою керекпіз. Біз 18 саны жайлы не білеміз? Бір саны ондықты білдіреді. Яғни бізде бір ондық бар деп айта аламыз. Және 8 саны 8 бірлікті білдіреді. Бұл бір ондық қосылған 8 бірлікті дегенді немесе 10 қосылған 8-ді білдіреді. Сонымен бізде қазір 10 стақанымыз бар. 18-ге жеткізу үшін қанша стақан қосуымыз қажет? Егерде 10 стақанымыз бар болса, 18-ге жеткізу үшін бізге тағы 8 стақан қосу қажет. Яғни бұл шешімімізді біз мына тақтада салынған суреттермен дәлелдей аламыз. Бір стақанның суретін көшіріп алайық. Бұл жерде 10 стақан бар. Енді оларды 18 қылдырамыз. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 және де 18. Сондағысы біз қанша стақан қостық? Біз мына 10 стақаннан бастадық. Бұл ондықты бөлшектеп сызып қояйын. Яғни 10 стақаннан бастадық және 8 стақан қостық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сонымен 10-нан бастадық және оған 8-ді қостық. Бұл тең болады 18-ге. Бұл өздігінен не білдіреді? 18 дегеніміз бір ондық қосылған 8 бірлік. Немесе 10 қосу 8.